Ордабасы ауданының тұрғындары да әз наурызды өзінің ынтымағымен қарсы алды. Бадам ауылдық округіне қарасты Дербес елді мекенінің халқы наурызды сән салтанатымен атап өтті. Бірлігі жарасқан ауыл тұрғындарына 1981 жылы туған азаматтар дастархан жайып концерт қойып құрмет көрсетті. Бұл күні жас балуандар бос кілемде иық тіресіп, наурыз көжеден дәм татты. Бірлігі бекем елдің іргесі сөгілмес. Татулықты ту еткен бадамдықтар ұлыстың ұлы күнін кен көлемде атап өтуді дәстүрге айналдырған. Ауыл мектебін 20 жыл бұрын бітірген азаматтардың ынтымағы үйлесіп, әз наурызда атымтай жомарттық танытты. Бүгін жастарым 81 жылғы туған балдар бел өткізіп атыр. Жақсы оның бала шағаларына үштеріне Алла өмір берсін. Мынау келген халқымыз әрдайым жақсы аманшылық болсын, аманшылық болсын. Мынау жаңа жылымыз, жаңа құт береке әкесін, әр үйге табыс бола берсін, дендеріміз сау болсын. Әуелеген ән жеті түрлі дәм ұсынылып, ауылда мерекенің мәртебесі артты. Салт-дәстүр сахналық қойылымда көрініс тауып, әдет ғұрып кеңінен насихатталды. Мектеп оқушыларынан құралған ұлттық аспаптар оркестрі көрермендер көңілін терпілтті. Тұрғындар ұлық мейрамда жеткен жетістіктерді баяндап, бейбіт күнге шүкір десті. Көңіл күй өте жақсы. Қуанышта бәрі құдағыласа, мынау наурызды жақсы қарсы алып жатырмыз. Мына елді де көрмесе, жаңа президент те сайланып жатыр, құдағыласа, міне бәрібір жақсылықтарға келіп тіреліп жатыр. Құдағыласа, мына еліміз әр уақытта жақсылық болсын, наурымыз ақ болсын, ақ мол болсын, құдағаласа. Осылайша Бадам ауылында өркениетті елге тән сән мен салтанат үстемдік құрды. Наурыз тойына келген қонағын төрге шығарып, бұқара бірімен бірі төс қағыстырып, ата дәстүр бойынша амал әрекет жасады. Ұлттық спорт дәріптелді. Қазақ күресімен қошқар көтеруден сайыс ұйымдастырылды. Барлығымыздың ойлағанымыз елдің бірлігі, ынтымағы мен туысқандығы, бір бірімізге деген жанашырлық. Еліміз тыныс, жұртымыз аман болсын ағайын. Осындай ұлыстың ұлы күндері төрт көзіміз көл келесі жылға кездесуді құдай жаза берсін. Ел аман, жұрт тыныш, төртеуі түгел. Ендеше төбедегі бақ осы. Қазақтың берекесі осы ұлттық бірлігінде. Осылайша тәуелсіздік қазығын қаққан ширек ғасыр аралығында қазақ елі дәстүрді дәріптейтін бұл мерекені ерекше ықыласпен тойлауды жалғастыра бермек. Ордабасы ауданынан Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, Тұран Ньюс.